ауыспалы кубок жылдан жыл өтіп келеді. Бұл волейбол, қалалық волейбол жарысы бойынша өтіп келеді. Бұл сайыстың тарихына келетін болсақ, жалпы салауатты өмір салтын насихаттау барысында әрі бізде салауатты өмір салты лицейдің өмір қалпы деген ұран бар. Осы ұран бойынша біздер осы жыл сайын қалалық волейбол сайысын өткізіп отырамыз. Сонда 2000 жылы осы жерде дене шынықтыру пәні мұғалімі жұмыс істеген болатын. Қазір басқа бір себептермен ол кісі басқа қызмет атқарады. Серік Рахымжанұлы деген ұстазымыз болатын. Сол ұстазымыздың арқасында қала бойынша мектептерден біздің лицейге келіп волейболдан жарыс өтеді. Ойын шынай өтіп жатыр. Шынай өтіп жатыр, алдап атқан жоқ ешкімді? Жоқ, ойын жақсы өтіп жатыр. Мынау осы Астанада 9 мектеп бармыз. Сол 9 мектеп 2009 жылдан бастап волейболдың кубогын жүргізе бастадық. Ең бірінші бастаған мектеп осы 38 мектеп. Енді міне қазір сол кезекті кубогын жүргізіп жатыр. Бастап 10 команда болатын, соңында қалған 4 команда шешуші ойындамыз. Біздің мектеп, сонымен 4-ші мектеп, 44-ші мектеп, 18-ші мектеп осы команда қалып, бүгін ақтық ойында қазір бір-біріміз жеңіп тұрмыз. Енді қазір 18-ші мектеппен осы кубоктың ең соңғы төсі қойып үшін біздің командамыз бар. Осы іс-шараны ұйымдастыру сіздердің мектептеріңізге ауырлық түсірген жоқ па ешқандай? Жалпы бұндай іс-шаралар мектептерде көптеп өтеді. Енді спорт саласындағы бұл турнир өзі біраз жылдан бері қолға алынған. Осы мектептің дене шынықтыру пәні мұғалімдерінің идеясы арқылы шыққандықтан олар кішкене өздерінің үлесін қосады. Мектеп әкімшілігі, мектеп ұжымы үлестерін қосып, осы турнирді өткізуге атсалысады. Ұйымдастыру барысындағы ең үлкен жүк сол дене шынықтыру пәнінің мұғалімдеріне түседі. Олар соның ұйымдастыру бойынша барлық шараны жоспарлайды. Қай күнге екенін, қандай сағатқа, мектептерге хабарлау, сайтқа қою деген сияқты мәселелердің бәрін ұйымдастырады. Ал енді қаржылық жағына келетін кішкене болса да демеушілік бар бұл жерде әрине. Қатысушыларға берілетін бірінші, екінші орындарға медальдар, оның бәрі қаражатты талап етеді. Кішкене бағалы сыйлықтарды алу қаражатқа келіп тіреледі. Ол да болса сол ұжымның, әкімшіліктің ұйымдастыруымен кішкене солардың үлесімен қосылатын шаруа. Ойын жақсы өтіп жатыр. Мектепке рахмет, оны ұйымдастырып жатқан мұғалімдарға, мектеп әкімшілігіне көптеген ризашылығымызды білдіреміз. Жылда осы бәсекелестік осы уақытта жүріп жатыр. Сонысын әсіресе біздің оқушылар риза, бірінен бірі үйренеді, тәжірибе жинайды, достық қатынастар осыдан пайда болады. Өте мағыналы осындай жас. Бұл жалпы мектептің өзі тарихи мектеп болып саналады. Тарихи мектеп болып саналғандықтан осындай өзінің атынан 38-ші мектеп лицейдің атынан осындай ауыспалы кубок жүріп отырғаны өте жақсы деп санаймыз. Біз құптаймыз, қашанда көмектесеміз дене шынықтыру пәні мұғалімдеріне. Әрі кубокты марапаттау кезінде де барлық жан-жақты қолдау көрсетіледі біздің тарапымыздан. Әр спорт өзінше қиындығы болады. Волейболдың да өзінің қиындықтары бар. Енді бірінші орынға талас дегендей өзінің мектебінің намысын қорғау деген артында міндет бар. Сол үшін жарысты жеңіп отырмыз. Бірінші орынға. Қандай командалардан шамалы ниеттіңіздер, қаймықтыңыздар? Бүкіл команда мықты. Енді ішінде мықтылар да бар, оңайлар да бар. Бүкіл ойын тартысты өтті. Мына бүгінгі қорытынды сәт сіздер үшін кеше мектептің ауыспалы кубогына арналған сайыстарымыз басталды. Естіп жатырмыз, ойын қызу өтті деп. 10 мектептің арасында үлкен тартыс болды. Өкінішке орай осы мектептің кубогын ұйымдастырушыларымыз өзіміздің команда финалға да шықпай қалды деп жатырмыз. Ойынның алды ойын, тартыс әділ болу керек. Төрешілер
әділ сіздерді бағалап, міне финалға шыққан 3 мектептің ойыны бүгін соңы нүктесі қойылды. Сіздерде осы финалға шыққандарыңызбен бірінші сәтте құттықтағым келеді.